армысыздар ағайын тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен еркін байғабылұлы бүгін астанада әлемдік дін көшбасшылары съезінің атқарушы хатшылығының отырысы өтіп жатыр онда қандай мәселелер талқылануда біз бүгінгі хабарымызда сарапшылармен осы мәселені жан жақты саралайтын боламыз біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін қазақстан республикасы парламенті сенатының депутаты бибігүл жексенбай және біздің екінші қонағымыз белгілі саясаттанушы қазыбек майгелдінов мырза қадірменді спикерлер ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз сонымен қазір елімізде астана қаласында осы әлемдік дін көшбасшыларының съезі өтіп жатыр оған мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы өзінің ашық үндеуін жеткізді қазір сол үндеуден үзіндіні тыңдап алайық содан кейін ары қарай жалғастыратын боламыз биыл алғашқы съездің шақырылғанына жиырма жыл бұл игі бастама өзінің өміршеңдігін дәлелдеп аз уақыт ішінде маңызды өркениетаралық диалог алаңына айналды форум дінаралық татулық пен келісімді нығайтуға бүкіл адамзатқа ортақ түйткілдердің шешімін табуға және толеранттылықты дәріптеуге септігін тигізіп келеді басқосу аясында әлемнің рухани көшбасшылары жаһан жұртын алаңдатқан өзекті мәселелерді талқылап бейбітшілікті сақтау және өзара құрмет пен сыйластықты насихаттау туралы ойларын ортаға салады қазір геосаяси ахуал ушығып түрлі сын қатер күшейіп тұр осы алмағайып кезеңде ізгілік мейірімділік бауырмалдық жауапкершілік сияқты қағидаттардың қадірі арта түсті сондай ақ халықаралық қауіпсіздіктің жаңа жүйесін қалыптастыру өте маңызды мәселеге айналды ол үшін әлем халқын бейбітшілікке шақыратын жаңа жаһандық қозғалыс қажет бұл ретте дін көшбасшылары айрықша рөл атқарады сонымен талқылауымызды бастайық мен алғашқы сұрағымды бибігүл ханым өзіңізге бағыттайын деп отырмын шынымен де қазір осындай жиындардың маңыздылығы артып отырғандығы белгілі әлемде түрлі геосаяси ахуалдарға байланысты түрлі кикілжіңдер көбейіп жатыр оның ішінде діни қақтығыстардың да орын алып жатқандығы белгілі осындай тұстарда міне осындай платформалар осындай алаңдар осындай құрылтайларда ә, дін лидерлері бір бірімен келіссөз жүргізіп бір бірлеріменен ымыраласып деген сияқты сондай мүмкіндіктері өте мол сондықтан да қазір енді осы съездің маңыздылығы туралы өз пікіріңізді бір жеткізіп өтсеңіз рахмет көп көп шынымен де бұл бүгінгі астанаға астана жиынына жиналған әлем діндерінің лидерлерінің бас қосуы шынымен де бүгінгі өмірдегі ең қажетті ең заман талабына сай және бүгінгі қақтығыстар заманында өзіңіз айтып отырғандай маңыздылығы аса жоғары болып тұрған алаң мемлекет басшысы ерекше өзінің үндеуінде айтып өтті жиырма бірінші осы әлем діндері ә, лидерлерінің ә, сезі хатшылығының жиырма бірінші отырысындағы негізгі басым бағыттарда да осы дәл қазіргі әз, ә, ә, замандағы біздің осы алаңның ә, рөлін қалай күшейтуге болады және осы ә, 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 әлем ә, діндері лидерлерінің қақтығыстардың алдын алуына қандай нақты үлес қосып өзін көпшілікке тыңдатуға мүмкіндік жасалатындығын сөз етті бүгінгі жиналыста айтылған көптеген ой ұсыныстар жалпы осы сездің рөлін одан сайын күшейтетініне сенім көп Құхы, жақсы қазыбек мырза өзіңізге де келес сұрақты бақыттайын, жалпы енді ә, қазір енді әлемдік деңгейде осы құрылтайға байланысты осы сезге байланысты ә, жақсы пікірлер айтылады шынымен де осы алаңда осы әлемде болып жатқан ә, түрлі оқиғаларға байланысты сөздер жүргізу мәселесі жиі көтеріледі мен дәл қазіргі сәтте мысалға мына израиль палестина қақтығыстарының жатқан тұсында да ә, бұл мәселе ә, шет қақпай болып жатқан жоқ сондықтан да, дәл осы уақытта осы съездің осы атқарушы хатшылығының өтіп жатуы бұл да бір ә, ерекше оқиға жалпы енді ә, осы ә, бүгінгі кездесулер барысында осы мәселелер қалай талқыланды ә, әр дін өкілдері осы мәселеге байланысты өз пікірлерін жеткізді ме шын мәнінде мына әлемдік дін және ә, дәстүрлі дін басшыларының съезнің хатшылығының ә, бүгінгі отырысының бірнеше маңызды тұстары болды біріншіден әрине бұл ә, президент атап өткендей 2003 мың жылдан бастау алған аталмыш форум биыл жиырма жыл толып отыр Үху. одан кейінгі бір маңызды мәселе жаңа жоғарыда айтылып жатыр ғой қазіргі таңда өрт таймақтар көбейіп жатыр қақтығыстар көбейіп жатыр көбінесе ол қақтығыстардың астарында дінді қосып немесе дінді саясатқа араластыру деген сияқты түрлі жаңағы ә, бағыттар жүріп жатқанын көріп отырмыз бірақ ә, қазақстан әрбір үш жыл сайын тұрақты алаң ретінде аталмыш диалог алаңын жүзеге асырылып келе жатыр бүгінгі мысалы отырыстың мен үшін бір ө, көрсеткіші болғаны ө, ол мына араб елі мен израильдік өкілдердің ө, бір үстел басында тіпті мына кулуарларда да бір бірімен тілдесі бір бірімен диалог құрғанын көрінісі бұл негізі үлгі болу керек неге десеңіз қазіргі таңдағы мысалы араб израильдік қақтығыстың өршіп тұрған кезеңінде әлем басшыларына мемлекет басшыларына кез келген кикілжіңді кез келген қақтығысты осылайша диалог арқылы шешуге болады деген нақты көрініс одан кейін тағы бір басты мәселе бұл қазіргі таңдағы жалпы қай дін болмасын бұл ислам діні болсын христиан діні болсын кез келген діннің негізгі ә, тетігі бұл бейбітшілік мейірімділік осы мақсаттарды осы құндылықтарды ә, әлемдік дін басшылары айқын жарқын көрсете білетін болса және де бұл басқа да мысалы мемлекет басшыларына мемлекеттерге сигнал ретінде баратын болса әрине бұл қазақстанның жалпы бітімгершілік саясатының айқын көрінісі болар еді одан кейін мына соңғы бір мәселе бүгінгі мына отырыс бойынша бұл әрине жоғарыда айтқандай үлгі болудан бір бөлек қазақстан осы күнге дейін тек қана дінаралық татуластық емес мысалы сириядағы сол таяу шығыстағы немесе түркия мен ресей арасындағы одан кейін иранға байланысты да қаншама алаңдар бола білді бір бітімгершілік саясатының нәтижесінде көрген болатынбыз сондықтан мен ойлаймын негізінен бұл диалог алаңын Ө, көбірек насихаттап көбірек дәріптейтін болса мемлекет басшысы айтқан әлемдегі мына басқа елдерге әсіресе қақтығыстағы елдерге кез келген ә, мәселені бейбіт ә, жалпы диалогтық алаңда шешуге болады деген нағыз көрсеткіш болар еді өйткені өздеріңіз білесіздер мына кез келген соғыс ол аяқталады ерте ме кеш пе бірақ басты мәселе мына қазіргі таңда біз осында эфирде отырғанда тура осы кезде газа ә, секторында бейбіт халық өліп жатыр бейбіт халық қалық, ә, мен түрлі бомбалардың астында ә, зардап шегіп жатыр сондықтан міне осы қақтығыстың негізгі зардап шегушісі бейбіт халық болғаннан кейін кез келген қақтығысты ұзаққа создыртпай дер кезінде тоқтата білсе ал ол тоқтатудың басты жаңағы тетігі ретінде міне осындай форумдар диалог алаңдары және де ең бастысы дін басшылары дін көшбасшылары әлемдік дін көшбасшылары бұл яғни мына өзінің әрекетімен өзінің негізгі көрсетіп отырған іс әрекетімен мына бүгінгі мына жаңа жоғарыда айтқан көрініс өте маңызды көрініс өйткені бұл дегеніміз ә... еврей мен ә, жаңағы араб болсын басқа да екі дін арасында қандай да бір кикілжің отырған мемлекеттерде ө, диалог арқылы шешуге болады деген сөзді көрсетіп отыр ғой сондықтан осыны бір нақты татулық моделі ретінде татулық бейнесі ретінде ө, көбірек әлемдік бұқаралық ақпарат құралдары тарататын болса ғым. мысалы 2022 мың жиырма екінші жылғы жетінші съезде жүзден астам cnn bbc қаншама телеарналар келді әлем халықтары yeah. көрді яғни бұл дегеніміз бұл аталмыш съездің жай ғана форум емес бұл көрсеткіш бұл бейне кез келген жаңағы мәселені диалогты бейбіт алаңда шешуге болатын туралы ғым. жақсы рахмет пікіріңізге қазір енді осы және құрылтайдың атқарушы хатшылығында сөйлеген араб елменен араб елінің өкілімен және Израил жағындағы осы діндер көшбасшыларының пікірлері бар екен жеткізген соларды қазір тыңдап алайық содан кейін әры қарай пікірталасымызды жалғастыратын боламыз Әдіян, біз бейбітшілікті сақтап соғысты тоқтату үшін батыл қадамға дайын болуымыз керек бұл тұрғыда дін оның ішінде дін көшбасшылары үлкен рөл атқарады оның қазіргі ахуалы тіпті бола түсті әлемге ынтымақ пен әділдік керек мен осы кездесуді ұйымдастырған қазақстан мен оның президентіне алғысымды айтқым келеді жаһанға бейбітшілік пен келісімді белсенді түрде насихаттап жүргендеріңіз үшін рахмет съездің маңызы күннен күнге артып келеді бұл дін жетекшілерінің басын қосуға арналған айрықша алаң осы сәтті пайдаланып өз елімде болып жатқан жағдайға тоқталғым келеді ешбір дін қатыгездікті озбырлықты қолдамайды түптің түбінде әлемде бейбітшілік орнайтынына сенімдімін осы ізгі амалды жаһанға таратайық хабарымызды одан әрі жалғастырамыз бибігүл ханым келесі сұрақты өзіңізге арнайын жалпы міне және айтып отырмыз ғой мына араб израиль қақтығысына байланысты мін екі тарапта бір үстел басына Ө, бас қосып өздерінің ә, су жөнінде мына бітімгершілік жөнінде өздерінің пікірлерін білдіріп жатыр жалпы осыған байланысты осы қақтығысқа байланысты бір арнайы құжаттар қабылдана ма осы атқарушы хатшылық барысында біріншіден айта кету керек барлық дін өкілдері дін лидерлері осы болып жатқан жағдайға байланысты қақтығысқа байланысты өздерінің өкініштерін білдірді шыны керек ә, кез келген діннің бейбіт өмірге бастайтынын бейбітшілікті ізгілікті ә, насихаттайтынын ә, соған ә, жол ашатынын барлығы айтып отыр мойындап отыр бірақ дегенмен де осындай қақтығыстар кез келген дінге өзінің көлеңкесін түсіріп жатқандығын тағы да назар салып ә, баса айтып өтті ә, енді ә, таяу шығыстағы жағдайға байланысты нақты құжат деп айтуға болмайды бұл енді жағдайға байланысты барлығы өкініш білдіріп отыр дегенмен осындай қақтығыстардың алдын алу және бұл болып жатқан қақтығыстарды бейбіт жолмен шешудің бірден, бірден бір тәсілі бірден бір жолы осындай диалог алаңдары екендігін тек қана адамдар осындай келісім арқылы дипломатиялық жолмен ғана кез келген қақтығысты шиеленісті шешуге болатындығына баса назар аударылды осы орайда қазақстанның бастамасы 20 жылдан бері бүкіл әлемде мұндай алаңдар аз тіпті жоқ деуге болады сондықтан барлық келген қонақтардың алғыс айтып жатуы жаңағы ерекше қазақстанның үлесін бағалауы сондықтан деп айтуға болады Ө, және ө, осы жиын арқылы басқа да өкілдерді әртүрлі діндегі ө, діни нанымдағы адамдардың барлығын осы бастамаларға қосылуға яғни ө, әлемдегі бейбітті өмір мен ізгілікті сақтау басты құндылығымыз адамның өмірі екендігіне назар аударуды баса назар аударып айтып отырды ө, ө. Ө, осы тұста ө, ерекше атап өтетін жайт шынымен де жиырма жылдан бері мұндай жиынның қазақстанда өтіп жатқандығына қазақ Қазақстан мемлекетінің бастамасына ә, және ә, жүйелі түрде ә, өткізіліп жатқан бұл жиындар бұл ә, бірден бір мемлекет екендігі қазақстанның ә, ерекше атап өтілді мұндай бастаманы өзгі мемлекеттер бір ауыздан қолдап ә, барынша ә, ә, үлкен жұмыстарды қолға алуы керектігіне назар аударылды жақсы ә, осы жиын барысында үзгін етті ешілер ә, жобасы туралы әңгіме бастама көтерілген екен осыған байланысты қандай пікір айтасыздар А, бұл ә, жиындағы ең басты ә, бастамалардың бірі ә, тек қана ә, жаңаға әзгі ниетті ә, елшілер ғана емес жалпы осы ә, алаңды ә, жаңа деңгейге көтеру соның ішінде халықаралық ә, біркен ұлттар үйімінен бастап халықаралық үйімдардың да осы ә, диалог алаңына өз жұмысына қатысуына мүмкіндік жасау ә, сондай ақ ә, жастарды осы ә, әлем діндері лидерлерінің қатарына тартуға ә, олардың осы біздің съездің жұмысына барынша белсене қатысуға шақыру волонтерларды ә, шақыру сондай ақ инклюзивті ә, адамдардың әйел адам әйел адамдардың да осы съездің жұмысына белсене қатысуына қатысты бастамалар көтерілді бұның барлығы жан жақты ә, талқыланып әлде, де тұжырымдамада ә, ә қарастырылатын болады болашақта бұл бастамалардың барлығы қолға алынатын болса менің ойымша жалпы әлем діндері съезінің рөлі басқаша одан да жоғары деңгейге көтерілуіне мүмкіндік бар Жасыратын жоқ қазір дінге бет бұрған жастар көп бірақ осындай үлкен алаңдарда диалог алаңдарына жастардың үнін естірту жастарға осы диалог алаңына шақыру яғни келісім арқылы диалог арқылы діндердің арасындағы байланысты достықты нығайтуға қатысты үлестерін қостыруға мүмкіндік жасау осы съезд алаңында қолға алынатын болады жақсы қазір онда осы атқарушы хатшылық жиынында сөз сөйлеген вице министр ақпарат және мәдениет және ақпарат министрлігінің вице министрі қанат ысқақов мырза осы мәселеге осы бастамаға байланысты пікір білдірген еді соны тамашалап алайық содан кейін әры қарай жалғастыратын боламыз бұл концепция бұл стратегиялық құжат ә, концепцияның ең басты міндеті осы съездің алдағы он жылдағы жалпы жоспары нақты тетіктері және оның бағдары қай бақты жүру бұндай ә, диалог алаңдар ең алдымен бұл бейбіштік жолдарының тетіктері алаң ретінде бір бірін тыңдап бір бірінің пікірін естіп құлағасып, көмектесіп ортақ жол тауып бір мәмілеге келу үшін арналған осы жиын барысында осы арнайы хатшылықтың және осы құрылтайдың алдағы уақыттағы 10 жылға арналған жоспары тұжырымдамасы да қаралғаны белгілі осы мәселеге байланысты қазбек мырза өзіңіздің пікіріңіз жеткізсеңіз онда қандай мәселелер қамтылды және ол қашан қабылданады жалпы аталмыш тұжырымдама туралы айтатын болсақ былтыр 2022 -шылы әлемдік және дәстүрлі дін басшыларының жетінші съезінде президент қасым жомарт кемелұлы тоқаев жиырма жылдыққа орай аталмыш съездің нақты даму стратегиясы қажет екендігін айтқан болатын нәтижесінде міне бір жыл өтпей Ө, Ө, жұмыс тобының қатысуымен он жылдық даму тұжырымдамасы дайындалды енді жаңа жоғарыда өздеріңіз атап өттіңіздер бұл тұжырымдаманың практикалық ә, маңызына келетін болсақ біріншіден әрине бұл жалпы мына үш жыл сайын өтіп отыратын съездің күн тәртібін анықтау өйткені қанша дегенмен де дүние ә, алма кезек ө, түр, түрлі өртті жаңағы аймақтардың пайда болуы жалпы бізде көбінесе одан кейін мына Ә, кез келген ә, жаңағы отты ошақтың пайда болмас бұрын оның алғық шарттары бар оның алдын ала болжау деген бар міне осы мәселелерге қатысты ә, құжаттың негізгі бағдарлары анықталған деп ойлаймын екіншіден бұл әрине жастар мәселесі жаңа өзіңіз айтқан ізгі ә, ә, ниеттіелші ә, елшілердің ұсынысы ол жалпы мына халықаралық ұйымдардың тәжірибесіне негізделген өйткені біріккен ұлттар ұйымының аясында да дәл ә, ә, осындай ізгі ниетті елшілер бастамалары жүзеге асып жатыр одан кейін енді екіншісі бұл ә, жас ә, дін көшбасшыларын форумын өткізу деген Ә, бастамада айтылған болатын неге ол өте маңызды қазіргі таңда әлемнің енді соңғы статистикалық мәліметтерге қарайтын болсақ 80-85 пайызы бұл қандай да бір діни наным сенімі бар азаматтар яғни иә діннің үлесі жоғары деген сөз ал енді жағ... арасында біздің елімізде де осы иә бет бұрушылар көбейіп отыр ғой қазақстанның бұл жерде қосатын үлесі бұл енді жылдар бойы айтып келе жатырса да оның маңыздылығын ешқашан жоғалтқан емес бұл көп конфессия арасындағы толеранттылық және татулық өткені қазақстан бұл әлемнің бір кішкентай бөлшегі сияқты Ө, біздің еліміздегі түрлі дін өкілдерінің арасындағы бейбіт өмір сүру моделі бұл әлемдік деңгейде тура осындай көрсеткіш болу керек деген одан кейін екіншісі жаңа жоғарыда айтылған ә, неге жастар қазіргі таңда енді өздеріңіз көріп отырсыздар әсіресе әлеуметтік желілерде бұқаралық ақпарат құралдарынан байқап отырғанымыздай дінді радикаланандыру yeah, yeah, yeah. процесі өте қатты жүріп жатыр бұл тек қана қазақстанға ғана қатысты емес бұл сонымен қатар көршілес орталық азия мемлекеттерінде де сондықтан осы тұрғыдан алған кезде мына діннің ә, бейбіт жағы yeah. дәстүрлі yeah. дінді дәстүрлі да yeah, yeah. дін ә, мәселесін дұрыс жеткізу бізде мына жастар арасында міне жаңа жоғарыда айтылған ә, тұжырымдаманың ортасындағы ә, жас дін басшыларының ә, форумын өткізу дегеніміз бұл жастар арқылы yeah. осы дін мәселесін талқылау және насихаттау өйткені тура осылай біз өскелең ұрпақты қандай да бір мысалы бұл тек қана қазақстанға қатысты емес қой ертеңгі күні жаңа саяси элита келеді жаңа саяси элита қазір өсіп келе жатыр әрбір елде міне осы азаматтар үшін жаңа қына, алдын ала осындай платформалар құрылатын болса бұл қандай да бір қауіп қатердің алдын алу превентивті іс шарасы деп қарастыру керек сондықтан осы тұрғыдан алған кезде менің ойымша аталмыш тұжырымдаманың нақты тәжірибелік практикалық маңызы болады жақсы бибігүл ханым өзіңізден де сұрай кет енді сізде сенат депутат ретінде жастар арасында түрлі дін өкілдерімен де кездесулерге қатысып жүресіз жалпы осы бағытта шынымен де біздің мына жас діни жетекшілерді көшбасшыларды даярлау бағытында бізде бір ә, қандай бір жұмыстар атқарылып жатыр немесе атқарылатын болады алдағы уақытта бүгінгі жиын барысында да жалпы осы дінге қатысты діни зерттеу арнайы ғылыми орталықтардың жұмысын жандандыру және күшейту туралы көп әңгіме болды Ө, жалпы ө, қазіргі ө, қоғамдағы үлкен өзгерістер осы діни бағыттағы бұл бағыттағы біздің жұмысымыздың әлі де жеткіліксіз екендігін көрсетіп отыр яғни yeah. дін ә, дәстүрлі дін өкілдерінің лидерлерінің әлі де қа, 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 қа жастармен жұмысы жоғарғы деңгейде деп дұрыс айтасыз иә олардың ең бірінші жастармен тіл табысуы оларға дұрыс бағытты көрсете білу Ө, бүгінгі жиынның өзінде де мысалы айтылған әңгіме ә, зиялы діни өкілдерінен жалпы қарабайыр дінді дұрыс терең білмейтін адамдарды дінді жалау етіп әртүрлі қақтығыстарға апарып жатқан жағдайлар ә, ә, й көбейіп кетті назар аудартып отыр иә да бұл тек қана қазақстан шеңберінде емес жалпы бүкіл әлем бойынша дінге қатысты ә, ғылыми тұрғыдан ә, жүйелі түрде ә, терең ә А, назар аударып а, жұмыс жасау міндеті тұр бұл бағытта осы біздің әлем діндері съезінің алаңы да осыған өз үлесін қосу а, міндетін алып отыр а, е, а, яғни бұл бағытта қазақстанда да көп жұмыстар қолға алынатын болады а, ым бұл туралы енді нақты шешімдер жақын уақыттарда айтылады деп ойлаймыз Құхы, жақсы онда мен қазыбек мырза өзіңізден де сұрай кетейін жалпы осы мәселеге байланысты және бізде дәстүрлі дін өкілдерінің олардың көшбасшыларының қазіргі мысалға осы дін саласындағы басшылардың немесе осы дін саласындағы мекемелердің ұйымдардың шыныменде жастарменен жұмысы әлсіз екендігі көрініп қалып жатыр енді қазір соңғы кездері енді біздің өзіміздің ұлттық құндылығымызға айналған домбыраның өзін харам дейтін адамдардың пайда болуы сол сияқты мына хиджаб мәселесіне байланысты да түйткілдердің пайда болуы міне осындай осындай мәселелер шынымен де біздің ә, дәстүрлі бағыттағы дінімізден бөлек ә, қазір енді оны жақында ғана парламент мәжілісінің депутаттары да көтерді бізде түрлі діни секталардың да осы ә, діни бостандық мүмкіндіктерін пайдаланып өздерінің жаңағы ә, қатерлі ә, түрлерін қатерлі бағыттарын да насихаттап кетіп жатқан жағдайлар бар осыны реттеудің қандай жолдары бар деп ойлайсыз Ә, бұл тұрғыда мен нақты айтар едім біріншіден әрине еліміздің ата бойынша біз зайырлы мемлекетпіз мемлекет, мемлекет діннен ажыратылған яғни ә, дін жұмысына араласпайды дегенмен де мысалы біз қазіргі айтып отырған жана хиджап мәселесі харам мәселесіне келетін болсақ бұның барлығы енді ислам дінінен шығып отыр менің ойымша бұл, бұл тұстағы басты кез келген қауіп қатердің алдын алатын және оған жауап беретін құрал бұл сауаттылық Hmm. діни сауаттылық діни сауаттылықты арттыруға қазіргі таңда қадамдар жасалып отырғанын көріп отырмын мысалы бір ғана мысал келтірейін бізде елімізде жоғары оқу орындарында ә, дінтану бойынша теологтарды дайындау арнайы ә, білім бағдарламалары бар биылдан бастап ә, мына діни психология деген жаңа мамандық бойынша оқыту басталып жатыр бұның нені көрсетіп отыр яғни жалпы мына дінді тек қана бір Ә, діни ә, көзқараста ғана емес ол деген ә, білім беру психология түрлі түрлі ғылымдардың ұштастыруынан шығады өйткені мына ә, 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 қазір ә, нұрлан имам деген мына әлеуметтік желіде өте танымал болып жатыр ол несімен танымал болып жатыр ол біріншіден психологиялық тұрғыдан жеңіл жеткізеді одан кейін жастардың тілімен сөйлей біледі жастарға ә, қажетті жаңағы ақпаратты солардың деңгейінде жеткізу көрдіңіз ба яғни бұл деген көрсетіп отыр дін саласында жалпы діннің сау, діни сауаттылықты көтеруде және діни ақпаратты таратуда жан жақты азамат қана оны жеткізе алады бір ғана діни жолмен немесе діни ақпаратпен жеткізу қазір жеткіліксіз көрсетіп отыр сондықтан осы тұрғыдан алған кезде менің ойымша біріншіден интерактивті қандай да бір материалдардың әсіресе әлеуметтік желілерде Ютуб болсын тикток болсын басқа да желілерде көбірек осындай ағартушылық ақпараттар қажет одан кейін екіншіден әрине бұл жерде мына кері байланысты алуда өте маңызды жастарды неліктен осындай мысалы радикалдық экстремистік немесе қандай да бір түрлі материалдарды немесе бағыттағы ә, жаңағы азаматтар тыңдауға әуестілігінің себебі неде деген сияқты арнайы бір әлеуметтік зерттеулерді қажет шығар өйткені біз бұл жерде ертеңгі мына болашағымыздың қандай да бір қауіп қатерге келіп кетіп қалмас үшін бүгіннен бастап осындай қадамдарға баруымыз керек содан кейін соңғы бір мәселе бұл әрине жалпы мына дін мәселесін ә, білім беру ошақтарындағы жеткізу мәселесі өйткені ә, бұл ә, мысалы жоғары оқу орындарында бар болғанымен мына ә, мектептерде де дұрыс мә... мәліметті жеткізу немесе осы дінге қатысты мысалы президент өте тамаша айтты ә, кез келген азамат 18 жасқа кәмелетке толғаннан кейін қандай шешім қабылдайтынын өзі білетін болады ал оған дейін бізде мысалы мемлекеттік стандарттарға сай мектептерде дегі қоғамдық орындардағы жаңағы негізгі ә, ережелер бар екенін ескертіп кеткен ескер -тек ескер болатын бұл өте hmm. дұрыс өйткені біз азаматтық қоғам құрамыз десек біз шын мәнінде зайырлы мемлекет бола тұра әрбір азаматтың пікірін әрбір азаматтың ар және оның құқығын сақтайтын, сақтаймыз дейтін болсақ онда біз әр кезде кез келген азаматтың негізгі құқықтарын ұмытпауымыз керек сондықтан осы тұрғыдан алған кезде діни сауаттылық мәселесі бүгінгі таңда ең маңызды ең керек құрал және оны жеткізуде тек қана дін басқармасының немесе діни мекемелердің азаматтары ғана емес жалпы қоғам белсенділері мен ә, мына білім беру саласындағы азаматтарда жіті қадағалап және ә, салысу керек деп ойлаймын бұл мәселеге байланысты өзіңіздің де пікіріңізді естісек жалпы қазіргі қоғамдағы ең өткір мәселе болып тұр шыны керек менің жеке өз пікірім мен де біздің ө, зәйірлі мемлекет болғандықтан біздің ең бірінші осы конституциямызға сәйкес әркім ө, дінді мемлекет басшысы айтқандай 18 жасқа толғаннан кейін өз таңдауымен болған дұрыс Ә, мектептегі ме, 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 ме жаңағы орамал тағу мәселесіне келетін болсақ та бала ә, ең бірінші білім алу үшін мектепке барады сондықтан да бұл жердегі тәртіп ең бірінші мектеп білім ә, ме, ошағы ме ретінде қабылдау ә, адамның әркімнің ә, аллаға немесе құдайға сену ә, өзінің жеке жүрегінде көкірегіндегі дүние деп ойлаймын сондықтан бұны жалпы халықты өп бір өп бағытқа ұстап бір бағытта өп шақыру ол дұрыс емес ол бірс саяси мәселеге айналдырып қоғамның арасында дүрдараздық тудыратын мәселеге айналдыру дұрыс емес сондықтан бұл жерде мемлекеттік деңгейде бұны үйлестіру халықпен жаң, жаңағы жастармен толыққанды дұрыс жұмыс істеу түсіндірме жұмыстары жаңағыдай сауаттылық діни сауаттылық аса қажет екендігін өмір көрсетіп отыр Ә, бұл бағытта менің ойымша мектеп жасынан бастап балаларға дін ә, тарапынан ақпарат беріп отыруымыз керек яғни ә, діннің негізгі түп мақсаты қандай ә, екендігін түсіндіруіміз керек және ә, ең бастысы құндылық ә, адамның өмірі Ө, және ізгілік ә, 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 екендігіне назар аудару керек деп ойлаймын мхм жақсы рахмет пікіріңізге Қазбек мырза өзіңізден де сұрай кетейін жалпы енді жаңа айтып отырмыз ғой бұл арада бізде ішкі фактолар ма осы діни мәселелерге байланысты осы діни ахуалға байланысты түрлі салт дәстүрлерге байланысты сырттан келіп жатқанда түрлі әрекеттер бар мысалға осы арада осының осындай ә, мәселелердің туындап жатуының ә, негізгі түп себебі неде деп ойлайсыз бұл әлеуметтік жағдайларға байланысты ма әлде ә, басқа да біздің жаңағы ағарту жұмыстарымыздың әлсіздігі ме әлде басқа да бір тетіктер бар ма әлде сырттан да әсер ететін бір күштер бар ма осыған жалпы біз деген егер тарихқа аз ғана көз аудартатын болсақ мына ә, ежелгі жібек жолы кезінде қазақстан арқылы түрлі діни ағымдар түрлі өркениеттер түрлі мәдениеттердің өкілдері келіп мысалы өзінің қандай да бір бағыттарын насихаттағанда көне археология ескерткіштерге қарайтын болсақ таразда буддистік храм да бар бізде иә бізде Құх. мысалы қазақстан территориясында болған найман тайпалары бұл нестариандық дінді де қабылданғаны бар Құх. жалпы бізде түрлі әлемдік дін мен діни ағымдармен дәстүрлі діни ағымдар жүз 100 жылдар мың жылдар бойы осы елімізде тұрақталып елімізде дамып отырған бірақ енді қазіргі таңда мына діннің саясиландыруының астарында әрине бұл жерде тек қана сыртқы күштер емес қандай да бір күштердің ә, қоғамдық бірлікке қоғамдық тұрақтылыққа ірткі салуға жасалынып отырған қадам ретінде қарастыруға болады неге десеңіз бұл жерде міндетті түрде қандай да бір мемлекетті қандай да бір ә, одақты кінәлап керек емес әрине бір ғана мысал келтірейін Құмын. Құмын. біз деген қазір ақпараттық қоғамда өмір сүріп жатқаннан кейін интернет желісі ашық yeah ә жоқ иә yeah, кез келген трансшекаралық қылмыстардың әсіресе мына Ә, интернет желісі арқылы өтіп кетуге толық мүмкіндігі бар әрине бізде дұрысайтс кийбер жаңағы қауіпсіздік бойынша мына мәдениет ақпарат министрлігі басқа да мына қорғаныс министрлігі тарапынан ә, осындай жолдарын кесу туралы немесе осындай ә, теріс ағымдар мен теріс бағыттағы ақпараттарды тыю туралы әрекеттер жасалынып жатыр бірақ ол жеткіліксіз болып жатыр ол түсінікті де сондықтан осы тұрғыдан алған кезде бұл ақпараттардың ә, мына ең басты мәселе ә, жас болсын қай, қай санаттағы азамат болсын оның қабылдауға иммунитетін жасау ал yeah. ол иммунитеттің басты жаңағы құралы жоғарыда айтқандай дұрыс объективті ә, нақты ә, ақпараттың жеткізілуі яғни hmm. кез келген ақпараттың дәйектілігімен оның ешқандай біздің жанағы ә, заңдарымызға мемлекеттік құрылысымызға біздің жалпына қоғамымызға қарама қайшы келмейтіндігі екендігі туралы ақпарат жеткізілетін болса онда кез келген азамат өзінің жаңағы ақпаратты қабылдауында ішкі иммунитеті ішкі бір қандай да бір тежегіші болады сондықтан осы тұрғыдан алған кезде көбірек жаңағы ақпараттық материалдарды немесе бейнероликтер болсын тіпті кино фильмдерді түсірсе де болады өйткені біздегі мына соңғы енді қазір тренд болған үлкен бір на, еліміз қоғамдық ә, деңгейде ә, көп ыыы айтылып ә, жатқан бұл оян қазақ фильмі иә оян қазақ фильмінің жастарға қандай әсері болған жастар ол ыыы ә, ашаршылық кезеңі болсын репрессия болсын мектепте де оқыды оны университетте де оқып жатыр бірақ неге қазір солай қабылдады бұл өйткені бейне материал арқылы кино арқылы жеткізіліп отыр яғни бұл киноның қаншалықты мына әсер беретінін көріп отырмыз сондықтан осы тұрғыдан алған кезде кішігірім жаңағы қысқа метражды фильмдер арқылы тарату арқылы біз деген осындай қарама қайшылықтың алдын алып және де алдағы болатын қандай да бір әрекеттерден әсіресе теріс әрекеттерден сақтап қалатын бір ә құрал жасай алатын сияқтымыз сондықтан бұның барлығы өз қолымызда бұл жерде ә, тек қана жаңағы мемлекеттік органдар ғана емес жалпы үкіметтік ә, емес ұйымдар да өз үлесін қоса алады деп ойлаймын жақсы рахмет пікіріңізге бибігүл ханым енді келесі сұрақты өзіңізге қояйын жалпы осы зерттеу жұмыстары осы діни саладағы біздің еліміздегі жастар арасындағы діннің қазіргі ә, танымал болуы басқа да мысалға осы жастардың дінге бет бұруы деген сияқты ә, мәселелерге байланысты біздің зерттеу жұмыстарымыз қалай жүргізіліп жатыр осы туралы бір ақпараттар бар ма Ө, нақты енді ә, нақты қандай зерттеулер жасалған туралы мен енді ә, бұл жерде айта алмаймын дегенмен ә, бұл бағыттағы жұмыстың жеткіліксіз екендігін ә, көріп отырмыз жасыратыны жоқ соңғы ә, 20-30 жылда біз шетелге әсіресе ә, ислам дінін зерттеуге әртүрлі мемлекеттерге көп жастарды жібердік иә олардың қандай дінді әкелді қандай мақсатта әкелді олардың теріс бір әртүрлі топтарға немесе Бағыттарға ө, қосылып кеткен жоқ па о, біз оны бақылай алмай отырғанымыз рас жалпы елімізге қанша сондай біліммен келген жастар бар екендігі туралы ақпарат ашық жария емес және олар қандай қызмет жасап жатыр олар қандай уағыз жүргізіп жатыр yeah, yeah, yeah. Ө, бұл бағытта әлі де біздің ә бақылауды да қадағалауды да күшейтуіміз керек сияқты өйткені дін деген бұл тек қана бір ө, сенім ғана емес бұл үлкен қару екендігін өмір көрсетіп отыр иә yeah. сондықтан мемлекет басшысы да ө, осы съезд шеңберінде де қайта қайта айтылып жатқан мәселе яғни ө, дінді ө, дұрыс дәстүрлі дінді ө, біз халыққа таратуға жағдай жасау басқа дінді ө, жалау етіп басқа да күштердің пайдаланып кетпеуіне халықты адал астырмауына жол бермеу сондықтан бұнда бұл бағыттағы зерттеу жұмыстарына ерекше көңіл бөлінеді деп ойлаймын және ұм, бұл жай ә, бір ә есеп үшін жасалатын жұмыстар yeah. болмау керек әрине нақты бір халық жемісін көретіндей нәтижесін көретіндей жұмыстар жасалуы керек деп ойлаймыз жақсы қадірменді спикерлер біздің хабарымызға қатысып осы тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз осымен қадірменді ағайын біздің тікелей эфиріміз аяқталды эфирді тізгіндеген еркін байғабұлұлы әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік сау болыңыздар